Hey, сәлем достар, сен бүргі мен Нұрлан қалам. Бүгін біз достар Майнкрафты өте бір қызықты картада выживание үйтін боламыз. Қараңыз достар, біз дейтін осындай цилиндрда выживание жасайтын боламыз. Қараңызшы достар, қандай қызықты карта. Қаз-қаз түмеге түсік, давайте оп. Міне достар, ең асты біле өшер. Ой, білің, дала кетіп қалдым, мен қайтан жоғарға шайық. В общем, достар, осындай карта біз бүгін өйтін боламыз. Лайк басамыз, арна жазыламыз, ал біз видеомызға кеттік. Ал давайте, достар, ойнымызды бастайық. Көріп отырғаныңыздай, біз дейтін банағы картаның ең жоғарында тұрық, яғни бірінші уровеньде. Цилиндрдің біз бірінші уровеньде тұрып, бізге қазір жайлап-жайлап төменге түсу керек болады. Төменде өзі қызықтар басталады. Давайте, бізде мында суды күтіп тұр, біздің сандық. Мына жерде бізге неше түрлі данда, сәке неше түрлі заттар берген. Короче, достар, егер сіздерге ұнаса, мен бұл летсплейдің жалғасын түсіре аламын. А егер де қызық емес болса, сіздерге онда жалғасы шықпайды. Давайте мына кнопкаға басайық. Оп, не болады екен? Так, бірде өзгерді ма? А, болт, возрождение, та точка установлена. Все, мына жерден біз енді шығатын боламыз. Давайте мен сразу төменге қазып бастайым. Маған қызық болып тұр, төменде не бар екен. Сол себепті біз қазір төменге қазатын боламыз. Бізде, прикиньте, это деревянный кирка, деревянный лопаталар бәрі зачарованный. Бұл реально қызық. Давайте сіздер жайлап-жайлап төменге қазайық. Мені осының астында не күтіп тұрған маған қызық болып тұр. Сразу давайте төменге қазайық. Ух ты, мына жерде мен угольдарды кездестіріп отырмын уже. Вау, бұл жақсы ғой реально. Так, мында реально біршама угольдар бар. Бізде бірақ ағаш жоқ ешқандай, сол себепті бізге ештеңе әлі өсіре алмаймыз. Достар, мен қазып отырмын, қазір лаваға бір жер немесе тағы да бірдеңе құлап кетпейтін шығармын деген ойдамын. Төменде менің ойымша лава жоқ сияқты да. Так что мен қазай беремін смело төменге. Ух ты, мен бір какой-то светильникті кездестірдім. Так, давайте мына жақтан қазайық. Что-то ештеңе бұзып тұрған жоқ мен. Қайда келдім, давайте осыдан аса түсейік. Хуу, қараңыздар. Йо-майо, мұнда жителдер, ура. Қараңыздар, владелец, торговец дейді. Қараңыздар, мұнда, а, мұнда угілге дұптау сұралы болады бізге. А, енді түсінемен, еші бізге керек болды бана. Угіл, так, мұнда сандық, сундук, закрыт дейді. Так, неге жабық сундук, мен түсінбедім. Кнопканы басу керек бе сонда, ашу үшін. Қалай ашады мынаны? Короче, достар, мен түсінгенім бойынша маған тағы да угольдар керек сияқты. Бұл жетілдермен саудаласу үшін 15 уголь керек маған, достар, 15 уголь. Сол кезде маған олар дуп береді. Так, мына сындырып тазақ не болады, мына сандықты ашпай, заперт дейді. Мұнда су бар екен іші, достар, қараңыздар. Өте керемет. Так, достар, онда мен қайтадан жоғары көтерілем. Так, біз, достар, палка жасап алдық өзімізге. Все, факел. Так, бізде бір факел болсын бар. Бұл әрине өте жақсы. О, достар, міне мен уголь таптым тағы да. Так, мында бір шамасы бар екен, бізге толтырып угіл табу керек, ана жителмен бізге ішкене болсын саудаласу керек. Достар, мен бір байқағаным да, мен мына киркамды вообще сынбайды көріп отырғандарыңызды, вообще ода урон кетпейді. Бұл вообще қалай сонда? Так, мен дейтін достар, уже 15 угіл таптым, енді төменге түсе берсем болады деп ойлаймын. Давайте, достар, төменге түсейік те, жителмен саудаласып керек. Неше бір дуп берем деді ма? 15 угілге. Так, а жо, я, достар, мне 10 дуб алдық целых. О, керемет, бізде енді, так, новое достижение, касса дейтін. Давайте, енді сандықты ашуға бола ма? Жоқ, әлі ашуға болмайды екен сандықты. Бұл әрине бұл түрлі, бірақ мен сандықты сындыра аламын, бірақ аша алмайым. Че за фигня? Ух ты, қараңдар, қаншама заттар шықты. Иә, дұрыс емес болған сияқты оны сындыру. Жақсы, жетпес достар, давайте онда тағы да төменге түсейік. Тағы да төменде бізді не күтіп тұр екен? Қазір бүйтеміз онда. Так, жайлап-жайлап төменге түсеміз онда. Мен төменге тағы да проход жасайтын боламын осылай лестница түрде. А даже достар, лестница да керек емес, давайте сразу осылай. Так, өліп қалмайтын шығармын деген ойдамын енді. Сенемін өлмейтініме. Давайте. Так, біз железный угольге түскен сияқтымыз, қараңыздар достар. Бізге қазір верстак жасап алу керек онда. Так, менде каменный бар ғой, да? А, менде каменный кирка бар екен ғой, уже қараңыздар. Так, осы мен аламыз сонда. Давайте, ух ты, железо жинап алайық. Железо бізге керек болады. Йо-мо-йо, қаншама железо мында просто. Қараңдаршы, достар, йо-мо-йо. Нешеуін алып алдым мен уже? 13 железо тауып алдым мен уже. Тоқта, 14, 15. Базар жоқ. Так, жоқ, мында тағы да бар екен кішкене даже. Так, тағы да. Оу, мында алтын бар екен еще. Так, алтын, иә, алтынды бекер, иә, алтынды железный мен алу керек болады бізге уже. Жақсы. Давайте сразу да төменге тағы да жолысайық. Так. Мә, тағы железімді. Так, жақсы. Так, төменге түсеміз. Так, мында золото. Так, давайте факел қойық. Тағы да железолар, ё-моё, бітпеді ғой железолар.
бізді стак болатын сияқты, ол қазір уже 23 бар бізде. Алтындарды стак бітіп жатыр достар, өйткені тағы да железо. Ё-моё, бітпеді ғой құрсын. Давайте алай берейік железоның бәрін. Да, мен достар жителдердің дауысын естіп тұрмын, соған қарағанда төменде жителдер бар сияқты. Ух ты, мына терезесін, терезе жағына кетіп қалыппын ғой мен. Оу, мына жақта топырақпен байланысты. Я, мына Шүлдала остров уже. Шүлдала аралына кетіп қалдық. Уу, қараңыздар. Керемет, так, үшінші үрейін. Так, закрыт, опять закрыт. Жауық тұр бұда. Так, нормен не қалай саудаласу қалады. Так, 2 алтынға 1 пано жібереміз. 2 железіға. Так, жақсы. Но не береді бізге. Броник дейді, броник. Так, броник, мұнда кел. Броник. Вот, броникті қарады достар, бізге 5 железіға 1 шлем береді. А, мынау мен біз дейтін өзімізді бронямызды качать ете аламыз. Бұл әрине өте жақсы, давайте сонда бетек онда. Давайте біз барлық железімізді лақтырып жүрейік бұнда. Қаз достар, онда мына жетілдермен саудаласатын боламыз. Мен дейтін өзіме броня алғым келіп тұр бұлардан. Сол себепті қазір бетеміз. Так, мынаның ішінде не бар екен, давайте. Оп. Так. Ё-моё, қаншама заттар мында. Так, мында реально көп заттар, что мен уже сыймай жатыр кейбір заттар. Давайте мына жерге сандыққа салып қояйық. Околарды салып қояйық мысалы. Так, тамақтың қаншамасын берді бізге, просто зачем мағанан барлығы. Давайте тұр 6 золота, 6 неге. Давайте сразу нагрудник жасап алайық өзімізге. Оп, сразу бізде железо бар. Оо. Так, төменге түсеміз бе достар? Ал көрейік. Әмен ұйық қалмайыншы қазды да. Так, 4 железі. 5 железіге біз шлем жасай аламыз. Так, что мен шлем жасай аламын. Мен, короче, достар, өзіме толық сет жасай аламын онда қазір. Так, достар, пано жай аламыз. Енді бізге тек қана аяқ кем жетіспе қалды. Яғни, қазір давайте. Броник қайда, броник, броник. Давайте, оп, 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 все. Ботинканы, ой, ботинканы алып аламыз. Так, неге ботинка бермей тұр бізге? Оған да бесеу керек па не? Жақсы. Так. Так, все, болды. Так, менде толық сет бар. Все, болды. Енді біз дейтін төменге түсе бер аламыз енді тағы да. Давайте, бізде полный сетпен төменге түсейік. Давайте, кеттік ал. Так, тіке қазаймен, достар. Ал, құлақ бітпейтін шығарым деген ойдамын. Өліп қалмайтын шығарым деген ойдамын. Ух, мінен қараңыздар. Ух, қарлы биомға түстім. Так, мына жетелдерімізге не берем деп тұр. Так, я болар маған. Так, чекпоинт жасаймыз бұнда. Тортты жеп алайық. Оп, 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 мен тортты былай жеп алдым. Так, давайте сандықты сындырамыз. Так, мұнда не бар? Ё-моё, мұнда тоже заттар слишком көп. Ё-моё, не істеймін мына заттардың бәрін мен. Короче, давайте достар, мен көп заттарды сандыққа салып қойдым. Давайте мына заттарды алып алайық енді. И ол заттарда тоже бізге керек емес, бәрін салып тастаймыз. Неге бізге соншама көп зат берген бұл сандықтарда білмеймін. Так, салып тастайық мына бәрін. Все, давайте енді тағы да төменге қазамыз и көреміз не бар екен астында. Так, давайте күрекпен қазайық бұларды. Күрекпен қазған дұрыс болады деп ойлаймын. Все, ары қарай уже булыжник. Ох, атқа түстім. Ху, қараңыздар. Ё-моё. Торгаш ты. О, ну алмазная броня берегі дайын, прикиньте. Он тек қана эндерняққа. Менде тек қана екеу бар эндерняктың. Эндерняктың. Так, давайте на сондықты сындырайық. Ал. Ууу, мында алмазный заттар, ё-моё. Так, достар, мен реально баймын. Да, на железные қылыштары маған енді вообще керек емес, өйткені менде алмазныйлар толып жатыр, қараңыздар. Эй, достар, бұл картада біз выживание бастамайтын шығармыз соған қарағанда, өйткені бұл карта слишком оңай. И мен вообще ешқандай мағынасы жоқ сияқты бұл карттан выживание бастауға, бірақ былай бір рет ойнауға бұл өте керемет екен. Бір рет, бәлкім тағы екі рет ойнармыз, білмеймін. Жазып кеттер комментария, достар, сіздерге қызықты ма вообще бұндай карта. Но еще ну слишком көп затты нәрсе беріп жатқан сияқты бізге. Реально слишком сияқты бұл. Бағанағы сандықтарды бекер ашып жатырмыз біз әрине, бірақ оларды ашып керек емес сияқты соған қарағанда. Так, не мынау, нені аша алмай жатырмыз? А, мынау обсидиан ба? Бәсе, обсидиан болғасын аша алмай жатырмыз соны. Давайте алмазный кирка бар екен ғой, біз зачарованный сонымен қазайық. Ух ты, қараңыздар, қалай қазатын бұны. Все, біз эндер крайға түстік. Ну ең төмені сияқты да, біз ең төмені түскен сияқтымыз. Давайте тағы да жоқ, ең төмені болу керек негізі. Ал мынау дейтін портал атқа апаратын сияқты ғой бізді да. Та, бізде қаншасы бар эндерін? Так, біреуін салдық, екеу, үшеу. Так, төртеу. Блин, көбісі жоқ, қалғандар жоқ.
Ал дейт, все для зелени дейді. Қоронзыр, қоңчымы зұт тұр мұнда, ё-майо. Так, нардан алуға боламау көндіріні. А, обсидианға береткен олар маған. Және кварцқа берет. Обсидиан, және кварцқа берет. Маған обсидиан керек онда қазір. Давайте, достар, обсидиан алып келек онда. Кішкене, шамалы. Да, тама жевайықшы, мен ульватыр екен мұн айтпақшы. Бағады мен қараватқан жоқпым. О, міне, достар, обсидиан. Так, көрдік обсидиан, давайте аламыз. О, міне, алдым бір обсидианды. Йо-майо, мен киркімді қараңыздар қалай. Тез добывать просто. Так, кварцтар тоже жинаймыз, өйткені кварцқа тоже берет. Нені? Окон эдрана. Все, достар, мен бір шамасын жинаған сияқтым кварцтардың. Қараңдар, шешме киркім қалай тез жұмыс істейтін. Мен мұндай киркіні бірінші рет көріп тұрмын. Жаман зачарованный, кәдімгідей страшно. Қараңыздар, просто айырыватыр брудармен бәрін. Все, давайте, достар, енді төменге түсейік. Так, мұндан кварцтар жинап алайық. Все, болды. Біз енді бір шама око эндер алатын шығармыз деген ойдамын. Кеттік, ал жителдерге барайық енді. Міне продавец края дейтін бар. Так, біреуін аламыз. Екеуін аламыз, все. Екеу бар бізде. Так, тағы да продавец края бар мында. Кварцқа да сатады олар. Так что біз кварцқа бір шамасын алып аламыз қазір сразу. Так, сегізі бар бізде. Так, оп. Үшеу, все болды, точно ровно. Міне достар, драконға портал жасадық біз. И, короче, достар, онда осы мен аяқтайын бүгінгі бөлімді. Егер де достар, жалғасын қаласаңыздар, айтқанды лайктарыңызды басыңыздар. Келесі бөлімді біз онда мына портал краяға кіретін боламыз. Және бәлкім драконмен шайқасармыз. Сіздермен бірге онда ұрланған қалам, кездескенше, сау болыңыздар.